Салем Достар, вы снова на канале Кола. Большой рахмет, друзья, всем, кто подписался. Я рад видеть вас всех на моем канале. Друзья, много кто мне просил и советовал посмотреть видеоролик с боя Токтар vs Фарид. Давайте посмотрим, увидим зрелищный бой. Надеюсь, все будет хорошо. Бойцы покажут себя достойно, и мы насладимся этим зрелищным поединком. Перед просмотром, друзья, не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, и видео выходят все по вашим заказам. Смотрим, друзья. 3 раундтық жеңіл салмақтағы жекпе-жек жауынгерлерімізбен таныс болыңыздар. Алаңның көк бұрышында. Оның жасы 27-де. Лигадағы кәсіби рекорды 1 жеңіс, 1 жеңіліс. Оның бойы 171 см, құлашы 171 см, салмағы 71 келі. Кикбоксингтан спорт шебері, бокстан спорт шеберіне үміткер. Дамы и господа, он знает, как побеждать, и сегодня готов повторить свой триумф из города Саратов, Россия. Поприветствуйте Фарид Фарадуллаев! Және оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышында, оның жасы 28-де. Лигадағы кәсіби рекорды 1 жеңіс, 1 жеңіліс. Оның бойы 180 см, құлашы 179 см, салмағы 71 келі. Алматы қаласы, Қазақстан. Бүгін бар сұрақты жабуға дайын. Казахский боец сразу видно, такой подтянутый, спортивно выглядит. Еркебұлан Тоқтар! Жалындап тұр жанары. Еркебұлан Тоқтардың шын мәнісінде бұл Рефери Арман Байленов. Заряжен Еркебұлан Тоқтар. Это видно даже по взгляду. Байленов Арман, рефери және пресс-конференцияда екеуі біраз ерегесіп қалған болатын. Не стукнули кулаками спортсмены. Ал көрейік, Арлан есімді решающий раунд фильмі болады 30-шы январь. Ол кезде дәл осы Фаридтің орнына Никитаны қойған секілді. С первой секунды идет в атаку Еркебұлан Тоқтар. Олай кім ойлаған? Болмайды олай. Кешірім сұрайды және Фара жан-жағына қарап қояды. Олай соққыбақта болмайды Еркебұлан. Міне осылай тамаша. Шулатып салды қазір. Барлық аренаны. Балуан Шулақ қазір ұйқылап отыр. Хороший джеб. Саналы түрде Левым боковым как будто попал только что. Ой-ой-ой, красавчик, молодец. Масқара соққы! Правый прямой доносит сейчас Еркебұлан Тоқтар. Тұра алмай жатыр. Билеп кетті қазір. Жалғастыра алмайды дейді сонымен қадірмен көрермендер. В первом раунде забирает реванш Еркебұлан Тоқтар. Бар болғаны неше секунд уақыт өтті. Фара бой бермейді. Жоқ дейді. Паре, понятно, не нравится. Но куда продолжать, если, вот как ты продолжишь бой? Если рефери видит, что может плохо для тебя этим все закончится, и начинаются вот эти конфликты, недопонимания. Міне, құрмет көрермендер, Нұрадин Садықов та осында. Октагон лигасының негізін қалаушы. Қазір секундтар ретінде. Алаңды теуіп қазір қалай, бұлай болмайды деп. Өзін наразылығын айтып жатыр, бірақ Еркебұлан Тоқтар Показывает свое недовольство Еркебұлан. Говорит, что был готов. Осымен нешінші жекпе-жегі жылдам аяқтайды Еркебұлан. Масқара эмоция, масқара енді. Не айтарымыз білмейміз, шын мәнісінде. Дәл соққы барлығын шешіп кетті. Да, и сразу яро ринулся вперед Еркебұлан Тоқтар, как будто так и хотел закончить в первом раунде. Давайте посмотрим повтор. Вот он. Классикалық үлгіде 1-2 соққысы, бірінші соққы қарсыласты. Сәлде болса тимегенмен де екінші оңғай соққысы жақсы өткен. Очень мощным ударом попадает Еркебұлан Тоқтар и забирает победу в реванше. Ал енді міне адамгершілікпен құттықтап жатыр.
Что доказывать словами? Да, видимо, что после боя с уважением относятся друг к другу оба спортсмена. Доказывает, наверное, сейчас Фарид Эдулаев, что был готов он дальше продолжать. Сонымен жауынгерлерімізді ортаға шақырамыз. Ждем официальное решение судей. Кек қайтарды. Алғашқы жекпе-жегінде төрешілердің шешімімен ұтылған болатын, ал қазір нокаутпен есесін қайтарды. Жарайсың, Еркебұлан Тоқтар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, рефери Арман Байленов бұл жекпе-жекті бірінші раундтың бірінші минутында тоқтатты. Нокаутты жеңіске жеткен Еркебұлан Тоқтар! Еркебұлан, тағы да жеңісіңмен құттықтаймыз. Бүгін дәл осы балуан шолақта кино түсірген болатынсың. Бүгін дәл қазір осынша халық жиналған, осынша халықтың көзінше кино жасап бердің деп ойлаймын. Өзіңнің жекпе-жектегі ойларыңды айтсаң. Ассалаумалейкум, Алматы. Фарасына билет салып бердік ау дейме. Рахмет, Алла разы болсын. 1,5 жыл күттім. Ұтылғандарын шетінен қырып келетірім. Ұтылам, реванш алым керек по-любому. Ертең мен бала шағым туылады. Кезінде папам ана біреуден ұтылып қапты деген қаламайым. Сол үшін поражением бәрін жауып, сосын бірақ кетем. Рахмет жиналғандарыңызға. Мен өте заряженный болдым. Өте настроенный. Шығу, ұру. Өткен бойда просто хат достасып кеттік. Осы бойда достық сыртта. Нан ішінде ол мен жауым. Бұл бала қарын шығып кетті деп менсінбей қарамандар. Мен массовкада ар-бері съемкаларда жүрген кезде бұл полюбителям қырып жүрген мастер спорта. Маған да қиын. Мен негізі актермын ғой негізі. Арлан деген фильм шығады скоро. Дәулет, бауырым, қайдасың? Режиссер. Қайда Дәулет? Дәулет, режиссер, осы именно кулачка жайлы. Мен басты рөлдерде, калагривый басты рөлде. Келіңіздер 30 январьдан басталады. О, Дәулет. Енді ренжімейсіздер енді. Реклама керек дегендей, оны сәл кішкене созып жібердім. Бірақ міне, Дәулет, мен рахмет айта салайын. Алиш, бауырым, кеш. Мен Алишқа никогда рахмет айтпайды екенмін. Өйткені ол мен датаво роднойым да. Мен кейін бешбармақ әперіп сөйтіп отырам да бұл мен. Сол үшін бауырым саған отдельный рахмет. Рахмет, спарринг партнер, Орынтай рахмет. Бека рахмет, Нұреке рахмет. Сосын Майами. Hi, how are you? Маха, Луис, Бабу. I does it. Істедім деген сөз ғой, типа, короче. Еркебұлан, енді Намат лигасында сен есен кетіп қалған жауынгер жоқ. Реванш қайтаратын адам жоқ. Сені қашан көреміз жекпе-жектерде? Келесі жекпе-жек. Маған Нұреке, ана иранец салып келіңізші. Как раз формада тұрған ұрылайық. Кейін бір жарты жыл демал олайын. Сол иранецті бір мұжғыла жіберсем, бұйырса. Күресетіндер бар ма деп жүресіз осы. Қошеметтеріңіз Еркебұлан Тоқтар! Друзья, вашему вниманию соперник Еркебулана Фарид Едулаев. Фарид. Во-первых, я хочу извиниться, я ногой пнул. Это я только злой на себя. Ни на кого. Ну, Казахстан, можно слово дать? Дай микрофон. Можно минутку, пожалуйста, если есть какое-то уважение. Я к Казахстану всегда относился и отношусь с большим уважением. То, что сегодня он выиграл, я сказал, наоборот, да, я рад. Я хотел бы, чтобы я выиграл. Ну, я был готов к этому. Я знал, что он будет на меня переть. Ну, клянусь, я хотел лучше, я планировал лучше провести. Но вот этот удар, честно, сильный был. Я, если честно, даже... Минуточку, пожалуйста, Казахстан.
дайте мне слово, ну, выиграть. В тот раз я выиграл, сейчас он. Я был готов, вот честно, на все 100%. Ну, вот как мы с командой сказали, если я где-то один момент открою руку, то будет плохо. Это мы знали с командой. И вот когда он, ну, попал в меня, я когда встал, я даже честно, вот искренне говорю, я думал, что 2 секунды прошло, поэтому я начал кричать, типа, я готов. А так, Казахстан, ассалам алейкум, спасибо, хочу передать привет. Фаик, брат, простить, тоже как старший брат меня, то, что я не смог сегодня. Честно, по выносливости, все было хорошо, все готово. Ну, вот так вот, один удар решил. Фаик, Эльмин, Кама с Москвы, мои родители, мама, папа, Имран, Сабина, Мухаммад Али, всем, Соня, тебе тоже привет. Короче, что хочу вам сказать. Извиняйте меня, не надо вот так делать, я вас люблю, ну, хотел показать. Да, упал нокаут, я требую трилогию, давайте 3-й бой. Первый я выиграл, второй он, давайте 3-й бой. Но мы будем обсуждать уже, ну, с матчмейкером, там у меня есть определенные тоже условия, я думаю, и у Ирки Булана тоже. Поэтому спасибо вам большое, извиняюсь, да, был нокаут, но я вас очень люблю, ассалам алейкум, Казахстан, спасибо! Ирку Булан, тебя поздравляю! Фарид Ядулаев. Пламенная речь от Фарида Ядулаева. Да, говорит, что был готов, был заряжен и знал, что Ирке Булан с первых минут пойдет вперед. И, в принципе, они с командой готовились, но... Булан был вообще поначалу, по нему было сразу видно, что он был заряжен и готов к бою. Но первый бой надо посмотреть, мне интересно, я не видел первый бой. Если есть у кого-то ссылка на первый бой, друзья, обязательно сбросьте. За такими бойцами, конечно же, интересно следить. У них в обоих за плечами... за Фархада я знаю, что у него за плечами много боев. Ну, друзья, в любом случае есть победа, есть поражение. И ее надо, да, с умением адекватно принимать, потому что в любом случае, ну, ты как ни крути, будет проигравший, да. Бойцы молодцы, оба показали себя с уважением, с хорошей стороны. И это я сразу всегда поддерживаю, потому что я не люблю, когда начинается вот это какие-то движения лишние, да, хайпануть, и ты начинаешь не соглашаться с рефери, хотя он всегда прав в любом случае, потому что может иногда бывает не углядеть рефери и заканчивается очень плачевно для бойцов. Так что лучше, если он видит и знает, что надо остановить, надо останавливать, потому что парни молодые, у них еще вся жизнь впереди, и заканчивать одним боем не хотелось бы. Так что все здесь правы, друзья. Друзья, обязательно сбрасывайте ссылки на такие различные бои, очень интересно посмотреть. Ссылку на канал автора я ставлю в описании под видео, обязательно, кому интересно, переходите, смотрите различные бои. Не забываем также подписываться на мой канал, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, и видео выходят все по вашим заказам, друзья. Берегите себя. До встречи.